жыл өткен сайын жер бетінде әбден тозығы жеткен жерлермен мен экологиялық апаттар көбейіп барады бәрі табиғатқа қажетті деңгейде күңіл бөлмеудің кесірі адамзаттың планета тағдырына қос қарауы түбінде неге келуі мүмкін бұл мәселе біркен ұлттар ұйымның бас ассамблеясында да қызу талқыға түсті бәрінің айтары бір климаттың өзгеруі мәселесін шешу үшін нақты қадамдар қажет сюжетті қарайық күн сайын күрделеніп бара жатқан мәселенің бірі климаттық өзгеріс біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы антонио гутерештің айтуынша әлем елдері серпіліс жасап нақты әрекетке көшетін уақыт келді өйткені климат өзгерісімен күресу ертеңгі күніміздің кепілі климаттың өзгеруінің кері салдарының алдын алу үшін тербеліп теңселіп жүретін уақытымыз жоқ ешбір ел табиғат апатынан сақтанбаған орман өрті су тасқыны мен қуаңшылық сынды табиғи жағдайлар барлық жерде болып жатыр осыған байланысты барлық мемлекетті осы істе белсенділік танытуға шақырамын біз 2030 мың жылға қарай ауаға кететін зиянды заттар қалдықтарын 45 процентке қысқартуымыз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша жер бетіндегі ауаның ластануынан жыл сайын 7 миллион адам көз жұмады атмосфераны бірінші кезекте өндірістік орындар ластайды екен сондықтан бұлар қытай елі шетелдегі көмір электростанцияларын қаржыландыруды тоқтататын болды оның орнына экологиялық таза энергетиканы қолдауға күш салмақ бұл туралы қытай төрағасы си цзиньпин мәлімдеді қытай енді дамушы елдердегі жасыл энергетика жобаларына басымдық беріп оларды қолдауға көбірек күш жұмсайды және жаңа көмір станцияларын салуды тоқтатады сонымен қатар 2030 жылға ауаға кететін көмір қышқыл газы қалдықтарын барынша азайтуға тырысады ал 2060 жылға қарай көмірден толықтай бас тартуды көздейді бұл өте қиын шаруа соған қарамастан осы мақсатқа жету үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды ал исландиялық мамандар әлемдік климаттың өзгеруінің алдын алу үшін ауаны көмір қышқыл газынан тазартатын әлемдегі ең ірі зауытты іске қосты осылайша мамандар ауа температурасының екі градустан асуын болдырмауға тырысып көрмек бірақ аталған технологияның әлеуеті зор болғанымен әзірге шығыны да көп болып тұр бір тонна көмір қышқыл газын жоюға 100 доллар кетеді екі мың жылы ауаға 35 бес миллиард тонна зиянды зат кеткенін ескерсек мұндай зауыттың жұмысын ұйымдастыру қыруар қаржыны талап етеді дейді мамандар біз ауаны көмір қышқыл газынан тазартатын әлемдегі ең ірі зауытты іске қостық ол жылына төрт мың тонна көмір қышқыл газын жоюға қауқарлы бұл кәсіпорын атмосфераны көмір қышқыл газынан тазарту бойынша қазіргі таңда әлемдегі ең қауіпсіз мекеме саналады бүлінген экожүйені қалпына келтірудің қажеттілігі бұған дейін дәл бүгіндей болған емес өйткені қазір адамзатқа құрдымға кету қаупі төнген осыны түсінген әлем жұртшылығы осы аптада билік басындағыларды шұғыл әрекетке шақырып шеруге шықты қоршаған ортаны қорғау үшін тиісті шара қабылдауды талап еткендер тек бір елден ғана емес сексен мемлекеттен табылды Also, мен шеруге қатысу үшін ауылдан әдейі келдім себебі балаларымның болашағына алаңдайым. климаттың өзгеруі үлкен мәселе сондықтан биліктен баламалы қуат көздеріне көшуді сұраймын мен мұнда күресу үшін келдім себебі адам баласы болған біз өз планетамызды барынша қорғай білуіміз керек әйтпесе климат өзгерісі бізді өлімге апарары сөзсіз бұл мәселемен біз күреспесек өскелен ұрпақ қазіргі жан жануарлар мен өсімдіктерді көре алмай қалады өйткені оларға жер бетінен жойылып кету қаупі төнген сондықтан бұл өте үлкен мәселе дер едім соңғы уақытта табиғат апаттары жиілегені байқалады бір жерді топан су басса енді бірінде жанартау атқылап жатыр дәл қазіргі уақытта испан жерінде лаваның атқылауы күшейіп кетті соның салдарынан тағы үш ауыл қауіпсіз жерге көшірілді қазірге дейін таудан аққан ыстық шоқ төрт ден астам үйді бүлдіріп жеміс алқаптарын күлге айналдырды абырой болғанда ешкім жапа шекпеген